Құрметті қатындар мен мырзалар, сендермен бірге Тескөке. Бүгін біз стримдегі төбелес деп аталатын аниме көреміз. Мықты комментарийлер видеоға шығады. Дәстүр бойынша ұртқа құртылақтырыңдар. Пагго есімді жігіт YouTube'да тікелей эфир жүргізуде. Ода 700 мың подписчик. Ол өзінің стриміне Руми есімді сыныптас қызын шақырады. Ол қыз жаңадан бастап келатқан ютубер және макияж, сұлулық жайында блог түсіреді. Экранда біздің басты кейіпкер Хобин Ю пайда болады. Руми оны сайқымазақ қып бояп қойды. Пагго баланы жымиып көрермендермен амандасуға мәжбүрлейді. Хобин дәретханада бетінің бояуын жуып айналада өңкей ютуберлер деп ойланады. Пагго ақмақтың ақмағы, бірақ подписчиктердің көптігіне байланысты ол ақшада шомылады. Хобин сыныпқа қайтады. Оны Паггоның камерамені Джихёк бірден тебеді. Джихёктің өзі әлсіз, бірақ ол Паггоның көтіне кіреді, сондықтан оған ешкім тиіспейді. Руми қуанады, стримнан оған 30 мың теңге түсті. Хобин таңданып аузын ашады. Қыз Паггоға алғыс айтуға уәде береді. Джихёк пен Хобин де ютубте өз арналарын жасауды ойланып қалады. Пагго кәмелетке толмағандардың монетизацияға құқығы жоқ, сондықтан олар ата-анасының банктік шотын пайдалануы керек екенін түсіндіреді. Джихёк ата-анасының ақшасын ұрлады, олар оған шоттарын тошына бермейді. Оған Хобиннің анасының банктік шотын пайдалану идеясы келеді. Өйткені ол ауруханада жатыр. Пагго оларға күледі. Хобин ауруханаға анасына келеді. Анасы жағдайым жақсарып жатыр деп өтірік айтады. Бала емделу үшін ақша төлейді, 30 мың теңге. Хобин үшін бұл котлет қуыратын ас үйдегі жұмысының бір апталық жалақысы. Онымен кафеде Боми Чихвей есімді қыз жұмыс істейді. Сүйкімді және әдемі. Хобинге жай ғана оған қараған ұнайды. Кафеге Пагго ұшып кіріп, бір уақытта стримін жүргізеді. Хобин қорқыныштан сөренің артына тығылады. Подписчиктердің қалауын себеп қылып Пагго челлендж ойлап табады. Боми оған 30 секундта көп қабатты гамбургер жасау керек. Егер жеңілсе, оған өз нөмірін береді. Кафе қызметкерлері қалай әрекет ету керектігін білмейді. Хобин бургер жасап, Паггодан кетуді және басқа тұтынушыларға кедергі жасамауды сұрайды. Кешке Хобин кастрөлде доширак пісіреді. Бөлмеде Джихёк отыр. Атыспақ ойнап отқаны стрим жасап. Хобин оған анасының банктік шотын пайдалануға рұқсат берді. Бала розеткадағы сымға шалынып, барлық ыстық лапша Джихёктің бетіне ұшады. Ашуланған ол Хобинді тепкілеп, анасына тіл тигізеді. Хобин камераменге апперкот жасайды. Ол сдача береді. Бар нәрсе шайқасқа түседі. Лапшада, кастрөлде бүкіл процесс камера арқылы жазылады және видео ютубқа кетеді. Хобин отыр үсті басы көгеріп, үй быт-шыт. Ол өзінің бейшара екенінен шаршап кетті және үнемі ақша туралы ойлауға мәжбүр. Хобин еденде ұйықтап қалады. Таңертең оған Джихёк телефон соғып, видеоны тез арада өшіруді талап етеді. Хобин кеше монитордың ғана тоғын шығарғанын түсінеді. Джихёк жылап жатыр. Олардың төбелесі интернетке түсті. Ол стримді өшірсең видео автоматты түрде арнада сақталады деп түсіндіреді. Аккаунт Хобиннің анасының банктік шотына байланысты болғандықтан Джихёктің өзі видеоны өшіре алмайды. Хобин телефоннан арнаны тексереді. Шынымен де лапша және кастрөлмен төбелескен видео арнада. Видео уже 10 миллионнан астам қаралым мен 10 мыңдай комментарий жинады. Хобин басында есептеп жатыр. Так, бұл 1 миллион теңгеден асады. Барлық сыныптастары видеоны көріп, лапшаны сермеп жүрген Хобинге күледі. Сыныпқа позоры шашылған Джихёк кіреді. Оған бүкіл мектеп күлетін сияқты. Тіпті бір ашқарбай оған сдача береді. Джихёк Паггодан көмек сұрайды, бірақ ол ештеңе істемейді. Ауруханада Хобинге анасының еміне тағы 120 мың теңге жинау керек екенін хабарлайды. Бірақ ақша бар, қаралымдардың миллионнан асатын сома жиналды. Көшеде оған Джихёк шабуыл жасайды. Бала енді ол бүкіл мектептің масқарасы деп жылайды. Ол Хобиннен қаралымнан ақшаның жартысын талап етеді. Джихёк жұмалағына соқ қалады. Балдар көшеде төбелеседі, ал Хобин өзінің төбелестен енді қорықпайтынын байқайды. Хобин монетизацияны бөліскелі тұрған жоқ, бірақ олардың көшедегі төбелесін Джихёк алдын ала білдіртпей орнатқан камера арқылы жазып алған екен. Камерамен бірге жұмыс істеуді ұсынып, Хобин екеуі көп ақша табатынына уәде береді. Өйткені Джихёк Паггомен бұрын жұмыс істеген, ол контент жасауды, алгоритмдердің қалай жұмыс істейтінін, видеоларды қалай монтаждау керектігін және тағы басқа нәрселерді біледі. Ол мынадай ғып рөлдерді бөлуді ұсынады. Джихёк продюсер, ал Хобин кадрды жұмыс істейді.
Хоббинге камерамен ұсынған шарттар ұнамайды. Нәтижесінде Джихок ашуланады, бірақ табыстың 10%-ына видео түсіруге келіседі. Келесі күні Пагго екі сыныптастың кенеттен танымал болған пайдаланып хайп жасауды шешеді. Ол стрим жүргізеді, ал балдардың бұған өз жоспары бар. Пагго көрермендерге сыйлықтар уәде етеді, бірақ Хоббин мұның бәрі өтірік. Ал Пагго камерада ғана жақсы, бірақ өмірде ол жай ғана бір тілім боқ деп айғайлап жібереді. Хоббин бір уақытта Пагго стримінде өз арнасын жарнамалайды. Сыныптастар балдардың айналасына жиналады. Пагго кәз ашудан жарылады. Ол стримді өшіріп, Хоббинді ұрып соғады. Джихок уже ешкімге білдіртпей телефонын алып стрим жүргізіп жатыр. Және видео танымал ютубер Пагго шын мәнінде обычный гопник деп аталады. Жаңа арнадағы подписчиктер өсіп жатыр, ал көрермендер Пагго шын мәнінде козел екенінен шок болды. Хоббинді Пагго езсін, бірақ кейін подписчиктер ютубта Паггоны езетін болады. Процесте Хоббин видеолар ыстық пирожки сияқты шоу керек екенін, және сені ұрғанға шыдауға болады, егер содан ақша таба алсаң деп ойлайды. Сыныптастар араша түспейді. Хоббин қорқады. Пагго өзінің балағат сөздерінде Хоббиннің анасын атып өтеді. Бала шыдай алмай бұзақаға қарай ұмтылады. Пагго Хоббинді еденге лақтырып жібереді. Сыныптастары күледі. Пагго баланы әрі қарай ұруды жалғастырады. Бірақ осының бәрі соңғы партада ұйықтап жатқан балаға кедергі жасайды. Бұл жас ММА жауынгер Ким Мунсон екені анықталады. Оның бір ауыз сөзі сыныптағылардың бәрінің аузын жаптырады. Пагго темекі шегуге ыздады. Хоббин жекпе-жекте жеңілсе де артқа бермей көрермендердің назарына ие болды. Кешке Пагго телефонын қосып, адамдардың одан отписка жасап, комментке оның біткен екенін жазып жатқанын біледі. Хоббин душ қабылдайды. Паггоның оны ұрып соққан видеосы трендке шығып кетті. Барлығы Паггоның буллингпен айналысатынын біліп, оның абыройы төмен домалады. Пагго дереу кешірім сұраған видео түсірді, бірақ көрермендерді алдай алмайсың. Олар оның ескі видеоларын ақтарып, оны әшкерелейтін видео түсірді. 100 мың адам одан отписка жасай бастады. Ютубта опущенлардың жаңа жұлдызы Хоббин ТВ жанады. Джихок жақсы ақша табу үшін көрермендер видеоны ұзағырақ көру керек деп түсіндіреді. Бірақ егер сені 1 минутта ұйықтатса не болмақ, онда видео қысқа болып қалады ғой. Хоббин интернеттен төбелесуді қалай тез үйренуге болатынын іздейді, және 0 подписчигі бар және просмотр жоқ төбелесуді үйрету арнасын табады. Арнаны кимонодағы және атеш маскасын киген біреу жүргізеді. Ол өзін жауынгерлік атеш деп атайды. Хоббин оның видеосын көріп шыға алмай қалады. Жауынгерлік атеш өзіңді ұстауға және кез келген төбелесте сабырлық сақтауға кеңес береді. Видеоны көріп Хоббин ұйықтауға барады. Келесі күні ол кафе менеджеріне жұмыстан шығатынын хабарлайды. Әріптестер арасындағы әңгімеден бұл туралы Бомиді біледі. Қыз Паггоны әшкерелегені үшін Хоббинге алғыс айтып, телефон нөмірлерімен алмасуды ұсынады. Мектепте отырып Хоббин Бомимен WhatsApp-пен сөйлесуде. Сонда Джихок пайда болып, Хоббин ТВ арнасында уже 100 мың подписчик екенін хабарлайды. Бұл бар болғаны 2 видео салған адам үшін керемет нәтиже. Джихок Хоббиннің төбелесте қалай ұзағырақ шыдауға болатынын ойлап тапты ма, соны білгісі келеді. Мүмкіндікті жіберіп алмау керек, оған танымалдылық түсті. Тезірек жаңа видеолар жасау керек. Руми Хоббинге ортақ стрим жасауды ұсынып қырындайды. Оның әзірге небәрі 15 мың подписчигі бар. Джихок Руми тек Хоббиннің айналасындағы хайпты пайдаланғысы келетінін түсінеді. Сыныпқа ашулы Пагго кіреді. Ол Хоббинді өзінің арнасын құртты деп айыптайды. Бала жауынгерлік атешпен видеоны есіне түсіреді. Не істерін білмеген адамнан оңай қарсыласы жоқ. Хоббин Паггоның соққыларына жалтарып, атештің айтқанының бәрі рас екенін түсінеді. Джихокты камерамен көріп, Пагго тоқтай қалады. Өзінің жағдайын нашарлататынын түсінген Пагго кетеді. Хоббин жауынгерлік атеш туралы ойда шок боп тұрып қалады. Кейінірек Хоббин Джихокты болашақ контентті талқылау үшін көшеде күтеді. Ол Бомимен хат алмасуға көңілін аударады. Қыз хат жазудан гөрі сөйлескенді ұнататын жазады. Сол сәтте оған ересек жігітпен қызы жақындайды. Олар Хоббиннің ютубтан қанша ақша табатынын сұрап, оны тонау үшін тар көшеге алып келеді. Көмекке камерамен жүгіріп келеді, бірақ оны бір соққымен бүктейді. Гопник Хоббиннен телефон тартып алады. Бәрінен де обиднасы, онда Бомимен хаты болғаны. Хоббин Джихокты көтереді. Камерамен осы уақыт бойы телефонына түсіріп, стрим жүргізген екен. Джихок гопниктарды қуып жетуді ұсынады. Бұдан жақсы контенттің иісі шығып тұрғаны анық. Хоббин арна подписчиктерін тікелей эфирде төбелес басталды деп қарсы алады.
Хобин телефон тартып алған гопникпен қызды караокеден табады. Джихек бірден стрим түсіреді. Хобин жауынгерлік атештің сабағын есіне түсіреді. Оңқай адамға қарсы оның сол жағына тұр. Хобинге бәрібір, тіпті таяқ жегеннің өзінде қаралым жинайды. Гопник ұрайын дейді. Бірақ Хобин маңдайымен алға ұмтылады, сондықтан жұдырық бар күшімен тимейді. Жауынгерлік атеш үйреткендей соққыны ол мақсатқа жетпей тұрып қарсы алуға болады. Джихек пен арнаның көрермендері шок болды. Гопник сол қолымен ұрады, бірақ Хобин тигізбейді. Жауынгерлік атеш үнемі қозғалу керек деп айтқан, солай жауға қиын болады тигізуге. Хобин соққылардан ептілікпен жалтарады. Джихек пен қыз шок болды. Гопник шаршайды. Оның соққылары баяу және әлсіз болып баратыр. Хобин телефонды бер деп айғайлайды. Стрим көрермендері комменттер жазады. Хобин әрі қарай не істерін білмей, жауынгерлік атештің тек бір ғана видеосын көргеніне өкінеді. Джихек гопник тез шаршағандықтан көрермендердің стримнан кетіп бара жатқанын байқайды, ал Хобин тек қана жалтарып маңдайымен соққыларды ұстайды. Бір сарапшы комментарийде бұл шайқаста точно Хобин жеңеді деп жазады. Ол гопниктің жұдырықтарының қызарып ісінгенін байқайды. Адреналиннің әсері біткенде гопник жұдырығындағы ауырсынудан құлайды. Хобиннің беті толықтай көгерген, бірақ ол телефон қайтарып, Бомиге қайта хат жаза алатынына қуанышты. Джихек арнаға жаңа видео салады. 4 видеоның жалпы қаралымы 25 миллионнан асады. Хобин мен камерамен банкоматтан 2 миллион 35 мың теңге шешеді. Джихек неғұрлым қаралым көп болса, соғұрлым жарнама үшін көп төлейтінін түсіндіреді. Хобин YouTube'ты қатты біле бермейді. Ол жай ғана қанды қырғынды жиі салып отыру керек деп ойлайды. Джихек олардың жай ғана жолы болғанын видеода жасыл белгі шықты. Бұл шектеусіз жарнаманы білдіреді. Ал егер Тескино арнасындағы Q витамині туралы көптеген видеолардағыдай видеода сары белгі болса, одан түк ақша түспейді. Жандарынан Руми жүріп, сол уақытта стрим жүргізіп келатыр. Ода уже 70 мың подписчик. Подписчиктер оның блузкасында кетчупты байқайды. Руми 130 мың подписчигі бар Хобинді байқайды. Балдар қашып кетеді. Джихектің айтуынша, түлкі сияқты қу Руми басқа арналардан подписчик ұрлайды. Хобин витринадағы Gucci спортивкасына сүйсініп, бағасы 140 мың теңгеге таңғалады. Ол камераменге осындай жалақы төледі. Бұл ақшаға AliExpress'тен осындайдың 10 заказ беруге болады. Дүкенге Джихек кіріп 140 мыңға спортивка сатып алады. Ол танымал жігіттер үшін қымбат киім, ол база деп түсіндіреді. Хобин телефонына Бомиден хабарлама алады. Қыз оны саябаққа кездесуге шақырады. Хобин Gucci спортивкасында тұр. Киімге сонша ақша жұмсағанына шок боп. Хобин стрим жасап, подписчиктермен сөйлесуді шешеді. Айналадағы адамдар оны таниды. Мынау әлгі таяқ жеген стрим жасайтын жігіт емес пе? Қыз Дживон есімді басқа әйгілі ютубермен суретке түсуге жүгіреді. Ол блогтар түсіреді және көшеде сауалнамалар жүргізеді. Дживон онымен сөйлесу үшін сұлу қызға жүгіріп барады, бірақ ол оны ачыват етеді. Бұл Боми. Ода дәл Хобиндікіндей спортивка. Бұрын мектепте Хобин танымал олдарға әрдайым қызғана қарайтын. Оның ешқашан қызы болмаған. Хобин Пагго сияқты крутой болу керек деп ойлады. Бірақ табиғатта болатындай әрқашан күштірек біреу табылады. Пагго Ким Мунсоннан қорқады. Бірақ қазір мұның бәрі маңызды емес. Себебі ол Бомимен бірге серуендеп жүр. Оларға мектептегі Гайл есімді қыз асыртын қарап жүр. Хобин армандауда, ол жұмыстан оралады, ал үйде оны әйелі Боми күтіп алады. Ол әйеліне гүл сыйлайды, балалары оған жүгіреді. Хобин кафеде есін жияды. Боми түсінбейді, бала не аспанда ұшып жүр. Басқа жағында жігіт пен қыз Gucci спортивкасын киген, қортық жігітпен бірге отқан қызға күледі. Хобин спортивкасын шешеді. Боми құлпынай балмұздағына тапсырыс беріп, Хобиннің неге қызығатынын және демалыс күндері немен айналысатынын сұрайды. Бірақ ол барлық сұрақтарға сөйлескісі келмейтіндей жалықтырып жауап береді. Бомиге обидно, Хобинмен чатта сөйлесу өте көңілді, ал бұл жерде ол үнемі үндемейді. Боми кеткелі жатыр. Хобин қыздармен сөйлесу тәжірибесінің жоқтығын және оның мұндай сәнді дәмханада бірінші рет екенін мойындайды. Оның достары жоқ, қызығушылықтан ода тек YouTube. Сондықтан ол ұялды. Хобин Бомидің сұлу болған соншалық, ол бірден есінен айырылып, ақмақ болып бастайтын мойындайды. Гайл аңдуды жалғастырады. Көшеде Бомиге көптен бері сөйлеспеген және жақында бір-бірін интернеттен тауып алған бастауыш сыныптағы ескі досы қоңырау шалады. Боми досының қазір Хобинмен бір мектепте оқитынын атап өтеді. Досының аты Ким Мун Сон. Хобин аң-таң.
Әлгі туып келе жатқан MMA жұлдызы және өмірдегі жеңімпаз Ким Мун Сон Бомидің досы болып шықты. Хобин өзінің жұмыстан қайтқанын елестетеді, ал үйде Боми күйеуі Кимді қарсы алады. Сөздерін жұтып Хобин Ким Мун Сонмен таныс екенін растайды. Боми Хобинді лоқ деп ойлап қалмау үшін ол Киммен доспын деп өтірік айтады. Сонда Мун Сонның өзі де пайда болады. Ода тура сондай Гуччи спортивка. Хобин жерге кіріп кетуге дайын. Боми балалардың неге үндемейтінін түсінбейді. Ким Мун Сон, «Иә, бұл мен сыныптасым» дейді. Бала үшеуінде де бірдей спортивка екенін байқайды. Хобин жүйкесі ұстап жымияды. Үшеуі серуендеуді жалғастырады. Хобин өзін артық сезінеді. Ол көбе кірген тырнағы ауырып тұр деп өтірік айтып кетіп қалады. Боми оны мұңды көзқараспен шығарып салады. Джихок осы уақыт бойы оларды бұрыштан түсіріп кепті. Ол контентті ортасынан құртқан үшін Хобинге тиіседі. Хобин Боми ол үшін емес екені анық. Әне Ким Мун Сон әдемі және батыл деп айғайлайды. Джихок махаббаттың бас жүлде қыз болатын спорттық жарыс сияқты екенін айтып ақыл көйсінеді. Күшті қарсылас пайда болғанда бірден беріле салуға болмайды. Камерамен баланы берілмеге шабыттандырады. Оны Бомидің өзі серуендеуге шақырды емес пе? Хобин көзіне жас алып, Джихокты құшақтап, кеңесі үшін алғысын білдіреді. Камерамен камерасын дайындайды. Ал Хобин сол уақытта Боми мен Ким Мун Сонды іздеуге кетеді. Джихок кәз қырғын төбелес болады деп үміттенеді. Хобин енді тырнағы ауырмайды деп өтірік айтады. Ким Мун Сон жаттығуға кешігіп баратыр, сондықтан ол Бомиді Хобинмен қалдырады. Кетер алдында Ким Мун Сон Хобиннің күртой жауынгер екенін мойындайды. Ол оның караокеде болған төбелесін көрді және келесі серияларының шығуын күтеді. Хобин мен Боми скамейкада екеуі қалды. Бала тупит етіп шалбарын қолмен ысқылайды. Ол Бомиден қандай жігіттерді ұнататынын сұрайды. Ол адал деп жауап береді. Хобин өзінің сезімін білдіргісі келеді, бірақ бұталардың арасына соққыға жығылған Джихокты тауып алады. Сол жерде Пагго мен оның екі досы пайда болады. Хобин Бомиден кетуін сұрайды. Пагго қыздың жағасынан алып жезөкше деп атайды. Хобин жауынгерлік атештің сабағын есіне түсіреді, бірақ шайқаста бұл оған көмектеспейді. Өйткені Пагго Хобиннің соңғы видеосын көріп, оның приемдарын зерттеді. Әрі қарай не істеу керек еді? Хобин әрқашан басқалардың көлеңкесінде өмір сүрді, бірақ қазір міне миллионнан бір шанс пайда болды. Жауынгерлік атеш арнасында бір-екі әдіс тәсілді үйреніп, риза болып жүрді. Ақша түсіп тұрды. Боми емес свидания. Енді міне Паггодан апперкот. Далада жаңбыр құя бастайды, ал Хобиннің беті ісіп кетті. Ол Бомиді жіберуді сұрайды. Оның бетіндегі жаралар қазір сезінетін позормен салыстырғанда ештеңе емес. Хобин Бомидің оны осындай түрмен көргені сондай қаламайды. Пагго баланы тізерлеп тұрып кешірім сұрауға мәжбүрлейді. Ал достары Джихокты Паггоның аккаунттағы стримді түсіру үшін ұстап тұрады. Бұзақылар Хобиннің шалбарын шешіп кешірім сұрауын талап етеді. Боми гопниктердің біріне шапалақ береді. Пагго оны спортивкасынан ұстап алады. Хобин шалбарын шешіп қызды жіберуін өтінеді. Пагго балаға бұлай істеме деп айғайлайды, өйткені оның арнасын банд етіп тастайды. Бірақ Хобин тұрысын шешпекші. Сонда Ким Мун Сон пайда болады. Ол Паггоның стримін көріп көмекке жүгіріп келген екен. Бұзақылар таяқ жейді. Ким Бомиге секеңдеп келеді. Хобин өзінің қорланған әлсіз адам сияқты сезінеді. Мун Сон Бомиді алып кетеді, себебі қазір Хобинді жалғыз қалдырған дұрыс. Кайл ағаштың артынан сығалап жылауда. Хобин өзінің неге сонша қорқақ екенін ойлайды. Бұрын ол адамдармен нормально сөйлесетін еді ғой. Бірақ Пагго сыныпта пайда болған кезде бәрі өзгерді. Ол Хобинді себепсіз ұрған, сондықтан бала мектепке баруды жек көріп кетті. Хобин жабылып тұйық болып қалды. Ол адамдардың көзіне қарауға қорқа бастады. Жаңбыр бітеді. Джихок Хобиннан кешірім сұрайды. Еш нәрсені өзгертуге күші жоқ Хобин жылайды. Пагго қайтадан мектептен стрим түсіреді. Ол Джихокты сайқымызық етіп бояп, оны видеоға түсіреді. Хобин бірнеше күннен бері мектепке келмеді. Боми Хобинге хабарласпақшы болады, бірақ телефон сөндірулі. Хобин үйде жауынгерлік атештің видеосын көріп жаттығуға кіріседі. Атеш бұл өзін-өзі тану және өзін-өзі дамыту туралы кітаптардың бәрі далбаса екенін айтады. Өз өміріңде басқа адамдардың ережелерін қолдану арқылы ғана жетістікке жету мүмкін емес. Нағыз жауап әрқашан сенің ішіңде. Ашу Хобиннің шабытын қоректендіреді. Бір айдан кейін Пагго стримда Джихок тұрып соғып, Хобинді досын құтқаруға шақырады. Видеода камерамен Хобиннен мектепке келмеуін сұрайды. Бірақ бала сыныпқа кіріп қойды. Ол Джихокке телефонды лақтырып, стрим түсіруді бұйырып, өзі Паггоға жүреді.
Солай достар, егер сендерге біздің видеолар ұнаса, лайктар қойып комменттер жазыңдар, қазақша контентті қолдаңдар. Айтпақшы, ғылыми факт, арнаға жазылудан пілдерінің тұмсығы өседі. Көргендеріңе рахмет.